12 жасқа толған балаларға арналған. Майса суытынық сылдырай аққан сырдария. Ағысының өзі қандай керім. Самал лебі құдды тұла бойыңды шымырлата түсетіндей. Арғы беті аралдан бастау алып, бергі беті қарт қаратауды асып толассыз ағып жатқан сырдария сыр бойлықтардың бағына біткен табиғаттың теңдессіз байлығы. Қазыналы құты. Біздер суармалы егіншілікпен айналысатын сыр бойының халқы су өмір дейміз. Нәпақасын дариядан айырып отырған жерлестеріміз оның ағымын реттеп, өз бағытына жетелеп, егіске де жеткізіп, жайылымға да жіберетін су мұраптарын ерекше қадірлей біледі. Саналы ғұмырын су шаруашылығына арнап, саланың тізгінін ұстаған білікті гидротехник, сыр мұрабы Сабыр Арстанбаевты танымайтын сыр бойлық кемде-кем болар сірә. Ол сыр суының сырын меңгеріп тілін ұққан. Су шаруашылығын дамытуға сүбелі үлес қосып, саналы ғұмырын осы салаға арнаған ардақты азамат. Ол елі сүйген, еліне еңбегі сіңген ел жанды тұлға. Өмірі өнегемен өріліп, еңбекпен дәріптелген ерен еңбек иесі. Сабыр Арыстанбаев 1932 жылы 9 мамырда Қызылорда облысы Шиелі ауданында дүниеге келді. 1953 жылы Алматының ауыл шаруашылық институтын тәмамдап, суландыру мамандығын меңгеріп шықты. Алғашқы еңбек жолын Қызылорда гидромелиоративтік техникумында оқытушы болып бастаған ол, 8 жыл қабілетін шыңдап, білімі мен біліктілігін сушылар қауымын толықтырған жастар тәрбиесіне арнады. Сыр бойының су шаруашылығында 30 жылдай қызмет етті. 1961 жылдан басталған судың ағысындай тынымсыз өмірі су шаруашылығы саласында жалғаса берді. 1967 жылы облыстық су шаруашылығының бас инженері, 1973 жылы осы мекеменің басшысы қызметін абыроймен атқарды. 1973-1985 жылдары қуаңшылық кезеңінің қарбалас шақтарымен тұспа-тұс келді. Су шаруашылығы орын алуына байланысты егістікке су жеткізіп беру, жайылымды сумен қамтамасыз ету жұмыстары мамандардың қызметін қиындата түсті. Қуаңшылық жылдары орын алған проблемаларды иығымен көтеріп, шығынсыз өнім алуға атсалысқан кадрлардың бірі осы Сабыр Арыстанбаев еді. Жүріп жүрген оқылық деп айтуға болады ол кісіні. Ол кісі техникумды істеген. Ол ең төменгі звенодан бастап істеген жұмысты. Ол қай мәселе болса да ақыл айтуға дайын адам тұғын. Сосын ол адамды былай менсінбей, былай мен үлкен адаммын деп неғымайтын тұғын. Қай адам болса сонымен сол деңгейде сөйлесе беретін тұғын. Сушылар мен сушылай. Сол кезде судың тәртібі бар тұғын. Ауданның әкімдері, облысының әкімі судың мәселесі шешпейтін тұғын. Сол кісі шешетін тұғын суды. Жауап беретінде сол кісі, суға жауап беретінде. Сол кезде біз Қызылорда облысы 100 мың гектар күріш егетін тұғынбыз. Қазақстанның 73% күрішін біз беретін тұғынбыз Қызылорда облысы. Совет үкіметінің 23% күрішін біз беретін тұғымыз. Біз экспортқа Кубаға дейін жіберетін тұғымыз күрішті. Сондықтан бұл біздің облыстың тағдыры сол күрішке байланысты тұғын. Қазір де солай болады. Мал шаруашылығында бәрі сол суға байланысты. Қаңтар айынан бастап сол наурыздың аяғына дейін қыстың күні су алып кетпесімен күресетін тұғын. Сол мамырдан бастап октябрьге дейін сол суды қалай елге жеткіземін. Сушыларға, күрішілерге береміз, басқа жерге береміз деп соныменен айналысатын тұғын. Сондықтан олар біресе су жетіспейтін, біресе судың артығымен күресетін тұғын. Сабыр ағам, оқылық, жақсы істесең, әділетті болсаң, еңбекқор болсаң, осындай болады дегенде. Ол кісінің қайтыс болғаны 7 жыл болды. 7 жылдан кейін осындай ескерткіш болып жатыр. Сондықтан ол үлкен бізге мақтаныш. Сушы кадрлардың мықты ұстаханасын қалыптастырғанда Сабыр Шаймерденұлы. Қарамағындағы әрбір кадрдың қарым қабілетін шыңдап, жас мамандарды қолдауда мол мүмкіндігін аямайтын. Соның жемісі болса керек. Сыр мұрабының сушы мамандығына деген құрметі оның ізденімпаз ізбасарларының бір топ легін тәрбиелеп шығарды. Оқсы мен енді 1980 жылы политехникалық институтын бітіріп келіп, жас маман болып қарамағына келдім. Ол кезде Сабыр Шаймерденов су шаруашылығы басқармасының басшысы болып қызмет етеді.
Енді жақсының жақсылығын айтын ортасын дейді қазақтан. Сондай келген жыл лебізбен қабылдады. Содан соң инженер болып мен жұмысқа орналасып кеттім. Жас маманның білесіздер енді күйі, жайы онша бола бермейді. Бірақ ол кісіге кіріп түсіндіріп айттым осындай. Жас мамамын, жас семьямын деп. Сол кезде ол кісінің бір ауыз сөзі бар. Сенің жағдайың жасайтын мен, а сен қызметіңді таза атқарсаң болды деп. Сондай сөзден кейін адам қуат алады, үлкен жігер алады. Сонымен жұмысты бастап кеттік. Кеңес үкіметінің кезінде жылына бір үй болмаса қалада, болмаса екі ақ үй салынатын. Соның өзінде өте пәтер алу қиын болатын. Бірақ мен жас маман ретінде облыс волкомының шешімімен маған сол кезде пәтер алып берді. 8 айдың ішінде. Ол сондағы Сәкеңнің жас мамандарға дегенгі мен үлкен қамқорлығын байқадым. Екінші бір маман бар уақытта жас мамандардың жұмыс істеуге алдын ашып отыратын. Су шаруашылығы қызметі осы дариядағы суды ысырапсыз егістікке жеткізіп беру қызметімен айналысады. Ол кезде жалғыз ол қызметпен емес, жайылымдық жерлерді суландыру мәселесі қабат жүрді. Ол біздің Қызылорда облысы бойынша Жаңғырған ауданынан бастап Арал ауданына дейінгі аралықтардағы жайылымдық жерлерді суландыру бойынша жылма жыл түтікті құдық дейді, скважина және шахталы құдық, соны қазып, соның суымен жайылымдық жерлерді суландырып және де малды суландырып отырды. Сол бір жылдың көлемінде 200-дің үстінде түтікті құдық, 187-дей шахтаны құдықтар қазылып отырды. Соның арқасында Сыр елінде жаңағы Қазақстанның сол кезде малдың басын 50 миллионға жеткіземіз деген девиз болатын, соның бірде бір үлесін қосқан осы Сыр елі болды деп айтуға болады. Оның барлығы үлкен еңбек, үлкен білім, үлкен біліктілік керек еді ғой. Сол біліктіліктің арқасында осы Сырдың әсіресе мал шаруашылығының, егін шаруашылығының, ауыл шаруашылығының өсіп өркендеу шағы болды. Осының барлығында басқасында Сабыр Шаймерденов жүрді. Кісілік пен кішіліктің айнасын кірлетпеген Сабыр Шаймерденұлына Еркін Әуелбеков, Сағидолла Құбашев, Анатолий Рябчев сынды азаматтардың ықыласы ерекше ауды. Су шаруашылығына студент боп келіп, білікті басшыға дейін сатылап жеткен Серікбай Ақсақалдың Сабыр Шаймерденұлынан алған тәлімі мен жинаған тәжірибесі әлі күнге жадында. Мен 1971 жылы институтты бітіріп, Қызылорда облыстық су шаруашылығы басқармасына келгенімде осы Сабыр Шаймерденұлы сол кезде басқарманың бас инженері еді. Кейіннен 1973 жылы бастығы болды. 91 жылы бірінші орынбасары болып, 21 жыл бірге жұмыс істедім. Ол кісі өзі мынау кадр таңдауға қатты көңіл бөлетін еді. Жас оқу бітіріп келген жастарды тәрбиелеп, соны үлкен маман қылып, қазір ол кісінің тәрбиелеген сондай шәкірттері ауданды басқарып атыр, облысты басқарып атыр, көп жерде жақсы қызмет істеп, еліне еңбегі сіңіп атыр. 1989 жылы су шаруашылығы басқармасы мен мынау су шаруашылығы құрылысын жобалау институттарын бәрін қосып бір үлкен бірлестік жасады. Облыстың партия комитетінің басшысы Әуелбеков Еркін, сіз бассейндік инспекцияға барасыз. Судың инспекциясы ғой енді. Соған барасыз дейді. Жоқ, мен маған мансап керек жоқ, маған бастықтық керек жоқ. Мен осы сумен өмір жұмыс істедім, суда жұмыс істеймін. Сөйтеді айтып, сонра да 2 жыл орынбасары болып істеді де, кейіннен ол жаңағы бірлестікті құрудың дұрыс болмауын дәлелденді де, сосын қайтадан бөлінді. Бөлінгенде ол кісі қайтадан сол су шаруашылығы басқармасының бастығы болды. Мен өзімде жазыпсы, кішкентай шикі шәкіртті өзінің орынбасарына дейін көтерген адам ғой. Өзінің бір жақсы көрген, сыйлаған, дұрыс адамдарын әдемілеп тұрып,
kazakçılar sıbap alatını vardı. Sıbap andağında bir aynalayın degen sözben bir deyedi. Kırgız elinin bastau alğan özen suu ärisi Karadarya. Odan Şardara, berisi Şırşıkka gelip, akırında Sırdarya'a gelip koyat. Elimiz 50 milyard tekşe metr suudu özge memleketlerden emdense, onun 30% sır boylıktarga tiyesili. Jıldamdığı sekundına 1 metr Darya'nın tau suunday ağısımen jılgalardağı say, suu keyde kuanşılıkka da tap bolıp jatat. Bul tabiqattın zandılığı. Ol jıldarı ər bir 5-7 jıl sayın kuanşılık jiyi orna alatın. Mine, osunday tağdırlı, ömürşen meselelerden şeşiluü tüptün tübünde bilimde de bilikti, ауызы дуалы, сөзі салихалы Сабыр Шаймерден ұлына барып тірелетін. Судың нағыз қасабына айналған гидротехникке Қызылорданың халқы, басшылары сенді. Сенім ақталды. Дария тоқтаусыз ағыспен арнасынан жаңылған жоқ. Күріштікте, егістікте ебін тауып, сусыз қалған жоқ. 1956 жылы іске қосылған тасбөгеттегі су тоспасы енді Сабыр Арыстанбаевтың есімімен аталмақ. Кезінде біздің бала күнімізде шалқып атып арғы бетіме, бергі бетіне өтуді өте қиналып жүретін Сырдария кейде тапшы болып, кейде тасып, кейде асып жатты. Табиғат қой, табиғаттың түрлі жағдайы болады. Бірақ дегенмен де мен айтар едім, біздің сыр бойының әсіресе біз енді кешегі күндерде ең негізгі қорегіміз күріш болды ғой, ақ күріш. Ал енді осы ақ күріштің үлкен бір белес болған да жағдайы 1964 жылы академик Ақсақал Ақкүріштің атасы Ыбырай Жақаев жастарға үндеу салды. Жастарды күрішке шақырды. Осы кез бір ерекше кез болды. Бұл кезде суда бар тұғын. Бұл кезде мына Сырдария бірыңғай сол жаға егеріліп, сол жағаның соны меңгеретін жағдайлар көп болды. Ал енді сол жағаны бір ауыз айта кету керек. Бұл өзі Ұлы Отан соғысына шейін басталған құрылыс 56 жылы аяқталды. Бұны аяқтаған Мұхаммедқали Әленұлы Сужиков деген кісі болды. 56 жылы аяқтады. 56 жылы аяқтай салып, ол кісі Мәскеуге партияның орталық комитетіне хат жазды. Бізде мына күрішегісі негізгі қоректердің, дүниежүзінің негізгі қоректерінің бірі. Бірақ кейін кезде осыны өндіру азайып кетті. Бұл тек қана асқан емес, түрлі крахмалдар жасады деп жазып, бірақ артынан тағы да орталық комитет пен министрлер кеңесіне тағы да хат жазып, арнайы Қызылорда туралы сонда екінші хатында айтады, егер де біз берілген ақшаны екі жылда қайтарым береміз деп дәлелдеп тұр оған. Міне сондықтан біз Сырдарияның сол жағасын игерген кезде менің ойымда әр уақытта yani su жүкіп тұрады. Кімнің атын су торабына береміз дегенде түрлі варианттар болды. Тіпті жоғары жерге басқа адамдардың да фамилиялары түсті. Ал шын мәнісінде егер де беретін болса, беретін адамның бірі су жүкіп еді. Бірақ су жүкіп ол осында бір мектептің атын алды, ол жетеді. Ал енді Арыстанбаевқа берілуі бұл ерекше болды. Мен енді Сәкенді 65 жылдан білемін. Сәкеннің өмірбаянын қарап отсаңыз, мектепті бітіргенден кейінгі бүткіл саналы өмірі сумен байланысты болды. Сондықтан да сыр суының суын Арыстанбаевтан сол кездеген бөліп алуға қарауға болмайды. Сәкен біріншіден нағыз су маманы болады. Теориялық білімін тәжірибеде молайта отырып, және өзінің қабілетінде ұйымдастырушылық қабілет, қажыр қайрат, ақыл парасат, әділеттілік деген бір үлкен қасиеттер Сәкеннің қасиеті тұғын. Рас, Сәкен мінездік болды, бірақ жүрегі жұмсақ адам еді. Өкіметтің бұл шешімі бір өте дұрыс шешім болды. Өйткен дәл Сәкендей бүткіл өмірін сырдың суына арнаған адам болған жоқ. Рас, су тіршілігімен айналысқандар болды, бірақ тікелей анау мектепті бітіргеннен институтта оқығаннан бастап сумен айналысып келіп, біздің Сырдарияның суына келіп соны басқару деген ол өте бір жүйелі жұмыс болды. Сондықтан мен бұл оқиғаны ерекше оқиға деп түсінем. Ұрпақтар сабақтастығы, ұлылар жалғастығы деген бар. Сабыр Арыстанбаевтай нар тұлғадан тараған ұрпақтары да бүгінде сушы мамандығына кірбің түсірмей, ұлы жолда абыроймен жалғастырып келеді. Сушылар династиясына айналған әулеттің еңбек өтілі жарты ғасырдан асып жығылады. Үлкен ұлы Болат Арыстанбаев әке жолын қуып, ұлы мамандықтың ұлағатты жолын жалғап келеді.
Келіні Айжан Арстанбаева да гидротехника саласында біраз жылдар еңбек етсе, немересі Дастан Арстанбаев бүгінде су шаруашылығы мекемесінде абыройлы қызмет етіп келеді. Сабыр Арстанбаев ұлт мүддесіне қызмет етіп, несібесін судан айырып отырған халықтың кәсібіне қолдау, кейінгі ұрпақтың ізденісіне демеу білдіретін қасиетімен ерегеді. Оның болмысы тым бөлекті. Араздасқан ағайынға тоқтау білдіріп, ақыл кеңесімен бөлісіп отыратын әулеттің тау мүсінді қариясы еді. Ақ көңіл адам болды, ағайынның қамқоры болды, барлық ағайынның басын қосып, бір сылтаумен басын қосып отыратын өзі. Осы біздің оққан ағайындар, туыстарымыздың бәрі солы осы үйден оқып шықты бәрі. Ол кезде заманның шамалы неле өзі қыт, сонда да болса сол кісі бәрінің басын қосып оқытып бәрінде. Сонда көмек, сонда болды. Балдар бар, Құдайға шүкір, өскен, өнген ұрпақ болды қазір енді. Балдар да сол өзіне тартқан енді. Шындық үшін күресте Сабыр Шаймерденұлы нақты да дәлелді сөйлеп отырып, турасын айтатын. Адамзатқа қажет сарқылмас судың көзін енемен құдық қазғандай аршып алып, қуаңшылықта да елді сусыз қалдырмады. Сондықтан Сабыр Арстанбаев пен Сырдария есімі бір-бірінен ажырамас егіз ұғым. Сәкен шында бөлек адам болатын, бөлек адам. Бірде бір жағдай оқып қалды. Мына Жаңаорған жағында су тапшылығына, мына Сырдария су тапшылығына ұшырап қалды. Содан дәрі бұны тексеру үшін осында облыстық партия комитетінің инструкторын алып барып тексерсе, бір сапқозың түсінде бөгепті, тоқтатып шамалы. Сосын баратты аштырады ол. Міне ауданы партия комитетімен қатты әңгімеге келеді. Ол әңгіме келіп облыстық партия комитетінде бюросында әңгіме болады. Сонда Сәкенді қолдайды. Сәкен жалғыз шаруашылық емес, бүткіл облыстың мүддесін ойлап отырған. Міне турашылдық, әділеттілік, адалдық, ұйымдастырушылық, жұртпен жұмыс істей білу, халыққа қызмет ете білу, халыққа қызмет ете отырып, өзінде мәртебесін көтеру, халыққа қызмет ете отырып, өзінде беделін көтеру, халыққа қызмет ете отырып, өзінде басқаша адам етіп өсіру деген бұл өмірдің заңы. Сәкеннің осындай болуына негіз қалаған сол керемет анасы болды. Сәкен шын мәнісінде кеше де өзінің замандастарының аузында болды. Қазір де көрген адамдардың басы қосыласы Сәкенді әңгіме етпейтін адам жоқ. Осы су торабы халыққа өзінің берерін тоқтатпасын деп айтқым келеді. Судың тамыршысы, судың іздеушісі, судың тілін ұққан, сырын меңгерген сыр мұрабы сыр бойлықтар үшін ғана емес, бүтіндей бір әулет үшін орны ерек алып тұлға. Кішкентай кезімізде мектептен өсіп, мектепті бітіріп, одан жоғарғы оқу орнына түсіп, жұмыс бастаған кезде де ағамызды үлгі тұтып, осы кісіге қарап, өзімізді бейімдейтінбіз. Өйткені осы кісінің тұлғасы, жүрген көшеде жүріс тұрысы, жұмыс істеу мәнері, соның бәрі бізге бір үлгі сияқты көрініп, соны өзімізге тәрбие ретінде алатынбыз. Ағамыздың үлкенді сыйлап, кішіні құрметтеп, өз жолынан жығылмай отыратын мінезі бар. Жұмыстың қырсырын білетін, судың қырсырын білетін, судың қаяқтан ағып, қаяққа баратын білетін, мен қазіргі кезде ондай адамдар жоқ. Бүгістер сол осындай өздерінің мамандықтарының бір карифан деп айтама, солай деп айтуға тұратын кісілер тұғын. Қазір енді, қазір 90-ға келді деп, өзінің жұмыс істеген жерінде ескерткіш ашып, атын беріп атыр ескі гидроузерге соған өте қуанамыз. Өйткені ағамыздың істеген тірліктері, еңбегі дайын болып келіп тұрған соған мен ішімнен қатты қуанамын. Тектілікті Бекзат тұлғасында сақтаған Сабыр ақсақалдың артында өшпейтін аты, көшпейтін даңқы қалды. Тарихтан тағылым дейді текті қазақ. Есімі елге мәлім гидротехниктің еңселі ескерткіші бүгінгі ұрпаққа өнеге болып, су шаруашылығы мекемесінде мен мұндалап тұр. Енді Сабыр Шаймерденұлы атындағы су тоспасы әрбір сырбойлықтың ұлы құндылығына басты феноменіне айналмақ.